Қазақстанда өсетін үлпілде гүлдерден машинаның дөңгелегін жасауға болады. Қазір Германияның Фраунхофер институтының ғалымдары осы бақта жұмыс істеп жатыр. Олар сары гүлдерді неміс жерінде көптеп өсіріп, оларды болашақта шина өндірісіне қолданбақшы. Өйткені мұндай өсімдіктердің тамырында резина жасауға қажетті сұйықтық бар. Және сол материалды кәдеге жарату жолындағы зерттеулерге қазір әлемде миллиондаған доллар инвестиция салынып отыр. Қазір шина негізінен оңтүстік-шығыс Азия елдерінде өсетін каучук ағашынан жасалып жүр.